Саламатсыз курметтүү студенттер. Бүгүнкү 14-чү такырып каржы жана инфляция. Энди инфляция термини латын сөзү inflatio vzduti compare деген аманды билдирет. Инфляция адамзат тарыхында жана кылыс эмес. Онун бай тарыхы бар. 1775-1783 жылдары Солтүстүк Америка тәуелсиздиги үчүн болгон согуш доллардын кунсуздануунун акебин соктурду. Франция 1789-1774 жылы революция кезінде өндірілген қағаз ассигнаттар 7 жылда 883 есе құнсызданды. Алғаш рет инфляция деген ұғым ақша айналымына қатысты ақшта азамат соғыс кезінде 1851-1865 жылдары орасан зор гривналар ақша орнына қолданған күміс кесек 450 миллион доллар шығаруына байланысты қолдана бастады. Ал оның төлем қабілеті 2 жылдың ішінде 60%-ға дейін төмендеді. Енді инфляция дегеніміз қағаз ақшаның құнсыздануы байланысты болатын әлеуметтік экономикалық құбылыстардың жиынтығы, басқаша айтқанда айналыстағы ақша өлшемдері мөлшерінің тауарлар бағаларының қосындысынан артып кетіп, осы нәтижесінде тауарлармен қамтамасыз етілмеген ақшаның пайда болуы инфляцияны білдіреді. Оның мәнін түсіну үшін мынадай мысал келтірелік. Айталық тауар айналымы үшін 10 миллиард алтын доллар керек екен, ал қағаз ақша 20 миллиард доллар шамасына шығарылады делік. Бұның өзі қағаз долларының екі есе құнсыздануы әкеліп соқтырады. Инфляция жұмысшылардың тұрмыс жағдайына зардапты ықпалын тигізеді. Себебі тауар бағасы бірнеше есе өседі, ал мемлекет жалақыны бұрынғы дәрежесіне арттырмауға тырысады. Ақшаның құнсыздануы халықтың әл-ауқатын дәрежесін төмендетуге әкеліп соқтырады. Көп тұрғанда инфляцияның өндірісте біраз зардап шегеді. Келесі айтсақ, инфляцияның жалпы әдетте анықтамасы айналымда ақша массасының қажеттіліктен тыс артып кетуі. Міне келесі, инфляция дүние жүзінде көптеген елдердің экономикалық өмірдегі ең өткір проблемаларының бірі көптеген елдерде болды. Осы жерде видеоны тоқтатып анық қарауға болады. Сосын жұмыссыздық пен инфляция экономикалық тұрақсыздық белгілері. Осы қысқасы анықтамалары түрлері көрсетілген. Осы тоқтатып өздеріңізді видеомен танысуға болады. Осы жерде көрсетілген мемлекет еңбек рыногын үш бағытта реттей алады. Еңбек биржалары арқылы жұмыссыздарды қайта оқыту, еңбек қатынасын құқықты қамтамасыз ете, жұмыссыздықтан зиян шеккендерге әлеуметтік көмек көрсету. Көп тұрған инфляциялар ашық және жасыл инфляция болуы мүмкін. Ашық инфляция бағаны қымбаттатады. Кешіріңіз, жасыл инфляция тауарлардың жоғалып кетуімен сипатталады. Ашық инфляция төмендегідей жіктеу болады. Баға өсім қарқынына қарай баяу секірмелі гиперинфляция. Екінші, тауар топтары арасында бағалардың әркелкілігіне қарай балансыланбаған. Үшінші, инфляция күтілуіне қарай күтілмеген инфляция болады. Енді инфляция екі типі бар. Инфляция, сұраныс инфляция және ұсыныс инфляциясы. Өзіне тоқтатуға. Сонымен қатар инфляция салдары әркелкі. Кейнстің пікірі бойынша пікірі жазылған. Сонымен қатар инфляция қарсы саясат екі бағыты бар. Жалпы инфляция бейімделу, инфляцияны жою сияқты. Сонымен қатар өндіріс стагнациясы. Жалпы ол жоғары жұмыссыздық пен баға деңгейімен қатар жүретін инфляция стагфляция деп аталады. Стагнация экономикалық өсімнің жоқ екенін білдіреді. Құрметті студенттер, сұрақтарыңыз болыватса маған хабарласу болады. Сонымен қатар қателіктер көріп тұрған деп кешіріме қараңдар, бұл программаның қателігі. Тыңдағаныңыздарға көп көп рахмет.